Қазір ғаламтор бетінде әлеуметтік тәжірибе деген атаумен алуан түрлі роликтер қаптап кетті. Бейне жазба авторлары оқыс оқиға, тосын жағдайларды айналадағы адамдардың қалай қабылдайтын бақылап отырады. Соған сәйкес қоғамдағы адамгершілік яки аяушылық деңгейін сараптайды. Біздің тілшілер де дәл осындай жасырын сынақ жүргізіп көрген болатын. Назар салыңыз, нәтижесін көрейік. Аяқ асты ауырып құлап жатқан адамды күнде көшеден көре бермесіміз анық. Бірақ сондай жағдай бола қалса, қаншалықты көмек беруге дайынбыз. Осыны анықтау үшін біздің түсірілім топ Астананың орталық даңғылында бірнеше күн тәжірибе өткізді. Басты кейіпкер өз әріптестеріміздің бірі. Ал айналадағы адамдар аң-таң. Не надо, рахмет. Жүрегім орталды бірден. Жүрегім орталды жүрді. Ертең оның сіздің орныңызда мен болуым мүмкін де. Мен құлап жатсам, сіз аттап кетіп жатсаңыз маған жаман көрінеді. Сондықтан да бір-бірімізге осылай жәрдем беріп, жебеп жүргенге не жетсін? Әрине, бұған қарап Астанадағы адамдардың бәрі қайырымды деп айта алмаймыз. Көрмегендей болып айналып кетіп жатқандар да жетіп артылады. Бірақ басым жағдайда бейтаныс адамдар кейіпкеріміздің жай күйін білді. Жұмыстан шықтым, келе жаттым, адам ауырып отыр. Енді жағдайын сұрап, адам сол енді адам күні адам мен болмасам ол мүмкін өліп кетемін сол жерде. Адам ауырып отырса, енді бұрылып кету адамдық парызымызға жатпайды. Тәжірибе қорытындысы бойынша астаналықтардың басым көпшілігі бөтен адамға көмектесуге дайын деген түйін түйдік. Өйткені соңғы 40 минуттың өзінде кейіпкерім жағдайын 20-дан астам адам сұрап өтті. Аслан Қаженов, Аманжол Байғазин, Астана қаласы.